Асылымды жоқ қылып жібердім. Асылымды жоқ қылып жібердім. Алихан, сен асылымды тауып көрші. Асылымды тез қайтар. Сәлем, сәлем, достар! Біздің арнаға қош келдіңіздер. Достар, бүгін мен үйге кімді шақырайын деп жатырмын, білесіздер ма? Бүгін мен үйге Алихан мен Асылымның көңілін көтеру үшін клоун няня шақырайын деп жатырмын. Өте қызық болады. Бұл жолы мен ешқайда кетпей, үйде клоун нянямен бірге боламын. Достар, видеоны соңына дейін көріңіздер, иә, өте қызық болады. Көрейікші, клоун няня қандай екенін бірге. Ассалаумағалейкум. Қалайсыңдар? Сіз кімсіз тағы? Иә. Мен сіздерді ойнатуға келген клоунмын. Мама. Мынау сізге, мейрамыңыз құтты болсын. Муа. Қалайсыңдар? Жақсы. Жақсысыңдар ма? Иә. Бүгін менімен бірге ойнауға дайынсыңдар ма? Иә. Көрсетіңдерші, қалай дайынсыңдар? Бір, екі, үш. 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 Бір. Сіз кім боласыз? Ой, үйге кіріп кеттіңіз. Мен есік ашық екен. Кірсем, кішкентай балалардың дауысы шығып жатыр. Кіріп кеттім. Болмайтын ба еді? Бір жағынан дұрыс болды ше, қазір келемін. Мен де бір жаққа барайын деп жатқан едім. Сіз беймарал кете беріңіз. Мен балдармен бірге ойнатып, күлдіріп, бірге әңгіме құрып, иә, Бересіңдер. Иә. Сендер? Балалар, қала бересіңдер ғой, иә? Иә. Мынау ше, өткендегілерге қарағанда жақсы няня сияқты, иә? Иә. Жақсы няня бола алатын сияқты ғой ше. Мына гүлді білесің ба? Сонау Голландиядан алып келдім мен. Мага, достар, қараңыз. Мәссаған. Кән, бес бергені. Ай, мал, ай, молодец. Давайте онда, клоун, сіз балалар жақсылап ойната беріңіз, иә? Біз қазір бір жерге барып келейік. Сіз Жарайды. келгенде ойната тұрыңыз. Әрине. Жақсы. Жақсы, балдар. Дайынсыңдар ма, балалар? Иә. Бірінші танысып алайық. Сенің атың кім? Алихан. Сенің атың кім? Асылым. Менің атым клоун. Клоун бір, клоун екі. Сіздермен бірге бүгін біз мынандай жаттығу жасаймыз. Қандай? Дайынсыңдар ғой? Иә. Бір, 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 бір. екі, ойбай. А, стена бар екен ғой мына жерде. Иә. Дайынсыңдар ғой? Иә. Ой. Балдар, дайынсыңдар ғой, иә? Иә. Бізге тағы да бір бала қосылды. Бұл қай бала? Бұл Мұхаммед. Мұхаммед Әмин деген бала. Ал, тұрыңдар былай қарай. Аха, былай қарай тұрыңдар. Сен атың кім дедің? Алихан. Сен атың кім дедің? Асылым. А, давай. Алихан, Асылым. Сендер қазір менің атымнан қайталайсыңдар. Қайталайсыңдар ғой, иә? Иә. Давайте. Бір, екі, үш. Бір, екі. Бір, екі. Бір, екі. Бір, екі. Енді былай қарап, бір, бәріміз бірге істейміз. Бір, екі, үш. Бір, екі. Бір, екі. Бір, екі. Кән, екеуің істеп көріңдерші, кән. Бір, екі. Бір, екі. Ой, молодец, жарайсыңдар. Мен сендерге осы үшін күшті сыйлық беремін. Қандай? Соңында беремін ол видеоны. Сен, бала, шекеңе не жабыстырып алғансың? Ой. Кеттік па? Жалғастырамыз ба? Иә. Бүйтеміз. Қолымызды жоғары көтереміз. Бір қолымызды. Айгүл бақытты болсын дегендер оң қол көтереміз дегендей ғой. Кеттік. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Енді бірге жасаймыз, қараңдар. Бір, Былай қолдан көтересіңдер. Бір, екі, бір, екі, бір, екі, үш. Кән, бірге жасап көріңдер енді екеуің. Бір, екі, бір, екі, бір. Ой, молодец. Сен ше? Сен же, сен істейсің ба? Кән, сен де істейміз. Былай қарай тұрамыз. Бір, екі, үш, төрт. Ой, мынауым түсіп қалды ғой менің. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Ой, молодец, закончили. Алихан, Асылым, Мұхаммед. Міне доп. Мен сендерге осымен фокус көрсетемін. Рта, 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 рта. У, уту. Уту, уту. Мына қара, қара, Мұхаммед қара, билеміз қара, міне. Көрдің ба, түсіп кетті мынау. Тағып аламыз да, қайтып жалғастырамыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Істей аласың ба? Иә. Істе. Мұхаммед, кән бала. Мен істей алам. Кән. Ой, Мен сен, істей алам. сен істей аласың ба? Істеп көр сен. Кән, Мұхаммедке беріңдер енді. Мұхаммед істейді. Кән, істеп көр, кән. Ой, молодец. Қазір сендерге мен тағы да бір фокус көрсетемін. Фокус-мокус. Біз қазір бір адамды жоқ қылып жібереміз. Ал, Асылым, Алихан, қазір сендерге күшті фокус көрсетемін. Алихан, сен мына жерге тұр. Сен мына жерге тұр. Фокус-мокус. Асылымды қазір жоқ қылып жібереміз. Қайда? Қайда жібердіңіз асылымды? Асылымды жоқ қылып жібердім. Асылым. Асылымды жоқ қылып жібердім. Алихан, сен асылымды тауып көрші. Асылымды тез қайтарыңызшы. Қазір мен Қайтарыңыз бұл жерге асылымды. Асылым. асылымды қазір қайтарамыз. Қайтадан асылымды орнына келтіремін. Әнекей. Қазір мына баланы да жоқ қылып жібереміз ау деймін. Бұл бала жылай береді екен ғой, иә? Алтын бала, алтын бала. Қыздар, балдар. Ыстық картошка деген ойын білесіңдер ма? Иә. Давай. Ыстық, ыстық. Өй! Өй, алмайсыңдар ма? Ыстық, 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 ыстық. Өй, өй, асылып ұстасай. Ойбай, ыстық, ыстық, ыстық. Ыстық, ыстық, ыстық. Ыстық, ыстық, ыстық. Ыстық, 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 ыстық. Ыстық, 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 ыстық. Ыстық, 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 ыстық. Ой. Ыстық, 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 ыстық. Ыстық, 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 ыстық. Ыстық, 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 ыстық. О, о, ыстық, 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 ыстық.